Номері 5-ші дәріс. Тақырыбы орталық процессор. Жоспары процессор туралы түсінік архитектура түрлері. Процессор туралы түсінік. Процессор бұл компьютер қозғалтқышы двигателі. Бұл жүйедегі ең маңызды бүкіл есептеулерді және ақпараттарды өңдейтін электрондық сұлба. Орталық процессор электрондық блок немесе машиналық нұсқауларды орындайтын интегралды схема, бағдарлама коды. Компьютердің аппараттық құралының немесе бағдарламаланатын логикалық контроллердің негізгі бөлігі. Кейде микропроцессор немесе жай процессор деп атайды. Ең негізгі сипаттамасы тактілік жиілік, өнімділік, энергияны пайдалануы, өндірісте қолданылатын литографиялық процестің нормалары, архитектура. Қазіргі компьютерлерде процессорлар ZIF сокетке AMD үшін, немесе серіппелі құрылымға LGA Intel үшін салынған ықшам модуль түрінде жасалады. LGA ағытпасының ерекшелігі қорытындылар процессор корпусынан аналық тақтада орналасқан ағытпа сокеттің өзіне көшірілген болып табылады. Қазіргі заманғы процессорлардың көпшілігі миллиондаған, тіпті миллиардтаған транзисторлардан тұратын бір жартылай өткізгіш кристалл түрінде жүзеге асырылады. Фон Нейман архитектурасы. Дербес компьютер үшін қазіргі процессорлардың көпшілігі жалпы жағдайда Джон фон Нейман ойлап шығарған мәліметтерді тізбектей өңдеудің циклдік үрдісінің қандай да бір нұсқасына негізделген. Циклдың орындалу кезеңдері. Процессор команда санаушының регистрінде сақталған санды адрес шинасына қояды және жадқа оқу командасын береді. Қойылған сан жад үшін адрес болады. Жад адрес пен оқу командасын алып, осы адрес бойынша сақталған мәнді мәліметтер шинасына қояды және дайын екенін хабарлайды. Үшінші, процессор мәліметтер шинасынан санды алып, оны өзінің командалар жүйесінен команда машиналық нұсқау ретінде өзгертеді және оны орындайды. Төртінші, егер соңғы команда көшу командасы болмаса, онда процессор команда санаушында сақталған санды бірге ұлғайтады, қорытындысында онда келесі команда адресі құрылады. Бұл цикл өзгерместен орындалады және оны процесс деп атайды. Осыдан құрылғы аты процессор шыққан. Циклдың бір кезеңінен басқа кезеңіне өту жылдамдығы тактілік генераторымен анықталады. Тактілік генератор орталық процессор үшін ырғақ қызметін атқаратын импульсті өндіреді. Тактілік импульстің жиілігі тактілік жиілік деп аталады. Конвейерлік архитектура. Бұл орталық процессордың жылдамдығын күшейту мақсатында енгізілді. Әдетте әр команданы орындау үшін бір типті операциялардың белгілі бір санын орындау қажет. Мысалы, жедел жадтан команданы таңдау, команданың шифрын ашу, жедел жадқа операндты бағыттау, жедел жадтан операндты таңдау, команданы орындау, нәтижені жедел жадқа жазу. Осы операциялардың әр қайсы конвейердің бір сатысымен салыстырылады. Кейбір заманауи процессорлар конвейерде 30-дан астам сатыға ие. Бұл процессордың жұмысын жақсартады, бірақ жұмыс уақытының ұзақтығына әкеледі. Мысалы, шартты ауысуды болжауда қате болған жағдайда. Конвейердің оңтайлы ұзындығы туралы бірдей пікір жоқ. Әртүрлі бағдарламалар айтарлықтай әртүрлі талаптарға ие болуы мүмкін. Суперскалярлық архитектура. Орындаушы құрылғылар санын арттыру жолымен процессордың бір тактісінде бірнеше машиналық нұсқаудың орындалу қабілеттілігі. Бұл технологияның пайда болуы өнімділіктің айтарлықтай өсуіне әкелді. Сонымен бірге атқарушы құрылғылар санының белгілі бір өсу шегі бар. Одан асып кетсе, өнімділік іс жүзінде өсуді тоқтатады. Ал атқарушы құрылғылар тоқтап қалады. Бұл мәселенің ішінара шешімі, мысалы, гипертрейдинг технологиясы. CISC процессорлары.
Күрделі командалар жиынтығымен есептеу. Күрделі командалар жиынтығына негізделген процессорлық архитектура. CISC-тің әдеттегі өкілдері X86 отбасының микропроцессорлары. Көптеген жылдар бойы бұл процессорлар тек сыртқы командалық жүйеде CISC болып табылады. Орындау процесінің басында күрделі командалар RISC ядросымен орындалатын қарапайым микрооперацияларға бөлінеді. RISC процессорлары. Қышамдалған командалар жиынтығын есептеу. Қышамдалған командалар жиынтығы негізінде құрылған процессорлар архитектурасы. Белгіленген ұзындықтағы командалардың көптеген регистрлердің, регистр сияқты операциялардың болуымен, сондай-ақ жанама адресацияның болмауымен сипатталады. Командалар жиынтығын қышамдау конвейерді қысқартуға арналған. Бұл шартты және шартсыз өтулер операцияларындағы кідірістерді болдырмауға мүмкіндік береді. Бір текті регистрлер жиынтығы орындалатын бағдарламалық кодты оңтайландыру кезінде компилятордың жұмысын қышамдайды. Сонымен қатар RISC процессорлар аз қуат тұтынумен және жылу шығарумен сипатталады. MISC процессорлары. Минималды командалар жиынтығын есептеу. Максималды жылдамдық үшін күрестің қызуында RISC көптеген CISC процессорларын күрделігі бойынша қуып жетті және басып озды. MISC архитектурасы шектеулі саны бар стектік есептеу моделіне негізделген. VLIW процессорлары. Өте ұзын командалық сөз. Процессордың командалық жүйесіне енгізілген есептеулердің нақты параллелизмі бар процессорлардың архитектурасы. EPIC архитектурасының негізі болып табылады. Суперскалярлық CISC процессорынан басты айырмашылық олар үшін процессордың бір бөлігі атқарушы құрылғыларды жүктеумен айналысады. Оған аз уақыт бөлінеді. Ол кезде VLIW процессор үшін есептеу құрылғыларын жүктеумен компилятор айналысады. Оған көп уақыт бөлінеді. Көп ядролы процессорлар. Бір корпуста бір немесе бірнеше кристалда бірнеше процессорлық ядро болады. Алғашқы көп ядролы процессорларды Power 4 2001 жылы IBM шығарды. Онда 2 ядро болды. 2006 жылы 5 қаңтарда Intel алғашқы 2 ядролы процессорды бір кристалда Core 2 шығарды. 2006 жылы қарашада бір корпуста 2 кристалдық жинағын білдіретін 4 ядролы процессор Intel Core 2 Quad шықты. 2007 жылы қазанда 8 ядролы Ultra Spark T2 шықты. Әрбір ядросы 8 лекті орындады. AMD компаниясы 2007 жылы 10 қыркүйекте серверлерге арналған бір кристалл түріндегі 4 ядролы процессор AMD Opteron сатуға шығарылды. 2007 жылы 19 қазанда үй компьютерлеріне арналған 4 ядролы процессор AMD Phenom сатуға шығарылды. 2009 жылы 1-2-90 таман қос компания 4 ядролы процессорларын жаңартты. Intel әртүрлі жиелікте жұмыс істейтін 3 модельден тұратын Core i7 процессорын шығарды. Ол 3 каналды жад контроллері DDR3 және 8 ядролыға ұқсататын технологияны қолданды. Бұл процессордың арқасында көптеген есептер түрін орындауда өнімділік анағұрлым артты. Кемшілігі қымбаттылығында, сондай-ақ қымбат аналық плата Intel X58 және DDR3 түріндегі қымбат жад қажет болды. AMD компаниясы Phenom 2 X4 процессорын шығарды, бірақ өнімділігі жағынан Core i7-ден қалып қойды. 6 ядролы Phenom 2 X6 шыққаннан кейін пайда AMD жағына көшті. Серверлерде Intel компаниясының 8 ядролы Xeon және Nehalem және
12 ядролы AMD компаниясының Аптерон қолданылады. 2016 жылы деректер бойынша Intel Xeon E7 серверлеріне арналған процессорлар шығарады. Ядро саны 4-тен 24-ке дейін. 2020 жылдың ақпан айында AMD компаниясы AMD Ryzen Threadripper 3990X үй компьютерлеріне арналған алғашқы 64 ядролық процессорды сатылымға шығарды. Кештеу. Бұл негізгі жадтан ақпараттар блогының көшірмесін сақтау үшін қосымша жылдам әрекет жасайтын жадты қолдану. Екінші Гарвардтық архитектура. Фон Неймен архитектурасынан айырмашылығы бағдарламалық код пен деректер әртүрлі жадта сақталады. Мұндай архитектурада бағдарламалаудың көптеген әдістері мүмкін емес. Мысалы, бағдарлама жұмыс уақытында кодты өзгерте алмайды. Бағдарламалық код пен деректер арасында жадты динамикалық түрде қайта бөлу мүмкін емес. Бірақ Гарвард архитектурасы шектеулі ресурстар жағдайында жұмысты тиімдірек орындауға мүмкіндік береді. Сондықтан ол ендірілген жүйелерде жиі қолданылады. Параллельдік архитектура. Фон Нейман архитектурасының кемшілігі ол дізбекті. Қандайда үлкен пассивті мәліметтер өңделсе де, барлық байттарға бірдей операция жасалса да, әрбір байт орталық процессор арқылы өтеді. Осы кемшілікті жою үшін параллельдік деп аталатын архитектура ұсынылады. Олар суперкомпьютерлерде қолданылады. Сандық сигналдық процессорлар. Сигналдарды сандық өңдеу үшін әсіресе өңдеу уақытының шектеулі кезінде параллельді архитектуралы арнайы жоғары өнімді сигналды процессорлар қолданылады. Процессордың энергияны пайдалануы. Алғашқы процессорлар X86 аз мөлшерлі 1 ватқа жетпейтін энергияны пайдаланды. Транзисторлар санын көбейту және тактілік жиілікті ұлғайту энергия қуатын пайдалануды өсіруге әкелді. Барынша өнімді модельдер 130 және одан да көп ватты қажет етеді. Процессорлардың жылу бөлуі және жылу шығаруы. Процессорлардан жылу шығару үшін пассивті радиаторлар мен белсенді кулерлер қолданылады. Өндірушілер бүгінгі таңда ең танымал процессорларды шығаратындар дербес компьютерлер, ноутбуктер және серверлер үшін Intel және AMD, суперкомпьютерлер үшін Intel және IBM, компьютерлік графикалық үдеткіштер мен жоғары өнімділікті есептеу үшін Nvidia және AMD, ұялы телефондар мен планшеттер үшін Apple, Samsung, HiSilicon және Qualcomm. Дербес компьютерлерге, ноутбуктерге және серверлерге арналған процессорларды сатудың нарықтық үлестері. Мына кестеде көрсетілген. Қорытындылай келе, бұл дәрісте орталық процессор және оның негізгі компоненттері туралы айтылды. Процессордың архитектурасының түрлері туралы мәліметтер берілді және қазіргі таңда процессорларды өндірушілер туралы мағлұмат айтылды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары берілген, осымен дәрісіміз аяқталды.